Енді бір айта кететін нәрсе, кейде байқаймыз ғой. Біз кейде ағайындармен жүргенде, достармен жүргенде мінезіміз өте әдемі де. Қарапайым, жұмсақ, кешірімді боламыз. О, бауырмысың ғой. Е, бол, боп тұрады ғой деп не өзімізді бір әдемі көрсетеміз де. Кейде ата-анамызға келген уақытта не біз кейде ол мінезді көрсете алмай қаламыз. Кейде қат сөйлеп қоямыз. Кейде вот әйелімізге келген уақытта дөрекілікке барып қоямыз. Кейде ағайын туысқанға келген уақытта қаттылыққа барып қоямыз да. Енді осы мінезімізді, көркем мінезділікті ең бірінші біз кімге көрсетуіміз керек деген уақытта, әрине Алла субханаһу ва тағаламен байланысты мықтылағаннан кейін ең бірінші кім деген уақытта құрметті ағайын бұл ата-ана. Ата-анамен біздің байланысымыз әрқашан да жұмсақ түрде болу керек. Ешқашан да қаттылыққа бармау керек. Олар біздің мінезімізден бір қаттылықты, дөрекілікті олар көрмеу керек та. Ең бірінші мінезді біз ата-анаға жақсылайық. Өйткені Алла субханаһу ва тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Алла субханаһу ва тағала құлшылық ет, оған серік қоспа." Екінші мәселе ата-анаңа жақсылық ет. Бір аятта маған шүкірлік ет, кейін ата-анаңа шүкірлік ет дейді. Ата-анамыз біздің қызмет қылуымызға, құрметтеуімізге ең лайықты жандар. Өкінішке орай кейде өзге бір адамдардың алдында әдемі жылы сөйлеп қызметінде боламыз да, ата-анамызға келген уақытта ондай қызмет жасамаймыз. Үйге келген уақытта үлкен бір дүниенің тірлігін бітіргенде келетін жайттар болады. Жоқ, құрметті жамағат, әрқашан да бізге ата-анамыздың алдында қарапайым болуымыз керек. Ата-анамыздың алдында жұмсақ болуымыз керек. Ата-анамызға біз мейірімді болуымыз керек. Мәміле қылған уақытта ең жұмсақ сөздермен, ең көркем сөздермен, іс-әрекет қимылдармен қарым-қатынаста болуымыз керек ата-анамызбен. Ең бірінші мәселе.